Президенттікке жеті үміткердің теледебаты 29 мамырда өтеді. Кандидаттар қатысатын бұл жылғы пікірталас ауқымы бұрынғыдан кеңірек болмақ. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясында айтылды. 5 күннен кейін өтетін дебат 3 раундқа созылады. Алғашқы кезең 2 турға бөлініп, оның біріншісінде әрбір қатысушы сайлау алдындағы өз бағдарламасын таныстырса, екінші турда қарсыластарбен сұрақ-жауап пікір сессиясын өткізеді. Айта кетейік, әрбір кандидатқа бұрын тек бір сұрақ қойылған болса, енді 2 сұрақ. Екінші раундта 2 бөлімнен тұрады. Ең алдымен кандидаттарға Қазақстанның әлеуметтік экономикалық жаңғыру тақырыбы беріліп, оны қатысушылар әрі қарай өрбітуі тиіс. Екінші турда жүргізушілердің барлық қатысушыларға бір сұрақ қою жоспарланған. Қорытынды раундта қатысушылар тікелей сайлаушыларға артап сөз сөйлейді. Елдегі жоғары оқу орындары студенттерінің арасында сайлау құқығы мен сайлау процесі мәселелері бойынша викторинаның бірінші кезеңі басталды. Мақсат жастардың сайлау туралы сауатын арттыру. Бүгін басталған интерактивті викторинаға елдің әр аумағында орналасқан 29 университеттен 190 студент бір мезетте қатысты. Жастардың электронды құқықтық сауаттылығын арттыруға бағытталған викторинада барлығы 40 сұрақ берілген. 190 студенттің ішінен ең жоғары бал жинаған 10 адам іріктеледі. Жеңімпаз биыл 15 қыркүйекте Ресейдің Санкт-Петербург қаласында халықаралық демократия күніне орай ұйымдастырылатын студенттердің ғылыми пікірталасына қатысады. Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясы өзінің 25 жылдық тарихында халықаралық викторинаны алғаш рет ұйымдастырып отыр. Бұл викторинаға қазақстандық студенттерден басқа Әзербайжан, Армения, Қырғызстан, Молдова және Ресей студенттері де қатысуда. Осы іс-шараны ұйымдастырушылардың бірі ТМД парламент аралық ассамблеясының кеңесі және демократияны дамыту мониторингінің халықаралық институты. Жас ғалымдарға көбірек көңілі бөліп, жылына 3 миллиард теңге грант қарастыру, студенттер жатақханасының санын арттыру. Осы мәселелер ел президенттігіне үміткер Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлау алды тұқынамасында айтылған. Бүгін үміткердің сенімді өкілдері Алматы экономика колледжінің ұжымымен және студенттермен кездесті. Кандидаттың сайлау алды бағдарламасы таныстырылып, мұғалімдер өз ұсыныстарын жеткізді. Бізге әсіресе ұнағаны ол оқу білім саласы, ғылым саласы. Осы жерде Қасым Жомарт Кемелевич біздің техникалық және кәсіптік оқу саласын қамтыған, оның ішінде 180 Қазақстанда колледжді алдын қатарлы колледж қып жасау керек. Ол үшін әрине ақша бөлу керек, олардың материалдық жағдайын түзеу керек. Негізгі мақсат осы жүрген жұмыстардың бәрі біздің кандидатымызды жеткізу, қазіргі платформасының негізгі бағыттарын түсіндіру. Енді оның негізгі адамдарға саяси қазір үлкен бір жауапкершілік білдіріп, дауыс беру келу. Нұрсұлтан қаласындағы Жетісу саябағында Қазақстан президенттігіне үміткер Сәдібек Түгелдің кандидатурасын қолдауға бағытталған концерт өтті. Шара аясында Сәдібек Түгел жергілікті халықты сайлау алды бағдарламасымен таныстырып, көпшіліктің көкейінде жүрген сауалдарға жауап берді. Сәдібек Түгелдің кандидатурасын қолдауға бағытталған шараның тап осы паркте ұйымдастырылуының өзіндік себебі бар екен. Елбасы жаңағы тоғайды салып, суын құйып, топырағын салып, суын құйғаннан кейін журналистердің сұрақтарына жауап берді. Сол кезде бір журналист әріптесіміз сұрақ қойды. Саябаққа қандай ат қою керек дегенде. Сонда ана ұсыныс жасаңдар деп сөйледі. Сұрақ қойған бала абдырақ қалды. Мен айттым, осыған жер үйік деп ат қойсақ қайтеді деп. Елбасымыз қолдаймын, қолдаймын деді. Тап сол күні 2 сағаттан кейін саябақта жүрейік деп атау туралы бұйрық шыққан. Осыдан 20 жыл бұрын алғашқы тал отырғызылса, қазір 10 мыңнан астам түп ағашы бар саялы паркке айналған. Еңбек қауіпсіздігін сақтай отырып, өнімділікті арттыру бүгінгі күннің басты талабы. Қазір әрбір кәсіпорын қолмен істелінетін жұмысты роботты технологияға көшіретін уақыт жетті. Сонда ғана өндірісте болатын жазатайым жағдайлар азайып, қауіпсіздік артады. Ел президенттігіне үміткер Амангелді Таспиховтың сенімді өкілдері Батыс Қазақстан облысындағы сайлаушылармен кездесуінде еліміздегі еңбек өнімділігі мен қауіпсіздік туралы істелініп жатқан жұмыстарға тоқталды. Негізгі міндет еңбек ақының уақытылы берілуі, жұмыс орындарында қауіпсіздікті қадағалау. Облыста соңғы бір жылда 90-нан аса жазатайым жағдай болып, 43 адам жарақаттанса, 6 адам көз жұмған екен. Осындай проблемалардың алдын алу үшін жан-жақты заң қабылдау, жұмыс берушілердің талап қою мәселелері осы кандидаттың бағдарламасында бірінші кезекте тұрған мәселелер. Ол барлық жұмыс орындарының сәйкесінше, заңға сәйкес талаптары осының барлығы осы бағдарламаға кірді.
Ақжол партиясынан президенттікке үміткер ретінде ұсынылған Дәния Еспаеваның сайлау алды үгіт-насихат жұмыстары да қызу жүріп жатыр. Үгіт тобы Ақмола облысының Шортанды ауданында болып кәсіпкер әйелдермен кездесті. Аталған ауданда кәсіпкерлердің 40% әйелдер екен. Президенттікке үміткер Дәния Еспаева Научный кентінің тұрғындарымен осы елді мекенде өз ісін ашқан бизнес иелерімен жолығып, бағдарламасымен таныстырды. Олардың ұсыныс пікірлерін де тыңдап, кәсіпкерлікті дамыту үшін қандай мәселелерге назар аудару қажеттігіне тоқталды. Менім осы бағдарламам, осы шағын және орта бизнеске арналған осы әйелдерден өте қызығушылық тапты деп ойлаймын. Шағын кәсіпкерлерді қолдау үшін бірнеше осы тек қана мына мемлекеттік бағдарлама емес, бұдан да басқа біздің қазіргі мына салық жағынан, екінші мына несие жағынан осының нелерінің мөлшерлерін төмендету керек. Жастар саясатын нықтап қолға алу керек. Әсіресе білім беру, тұрғын үй жұмысқа орналасу және білім тәрбиеге қатысты мәселелерге бейжай қарауға болмайды. Президентке үміткер Төлеутай Рахымбеков бағдарламасындағы дәл осы тетіктер Алматы облысында кеңінен талқыланды. Кандидат өз бағдарламасында жастар мәселесіне ерекше көңіл бөлген. Оның ішінде бай рухани мұрамызды сақтап, жас ұрпақтың санасына сіңіру жолдары ұсынылады. Осы мақсатта Талдықорған қаласының қақ төрінде арнайы флешмоб ұйымдастырылып, жергілікті қыз-жігіттер ұлттық биімізді ерекше нақышта орындап шықты. Біздің енді кандидатымыз Төлеутай Рахымбековичті қолдау үшін осы акцияны ұйымдастырып, мына коллективтерді мен нетіп көрінісі көрсін. Жастар саясатын бір жолға қою ұлттық құндылықтарды сақтаудан ғана тұрмайды. Оның ішінде білім алу, жұмысқа тұру және баспана мәселесі де шешімін табу керек, дейді Төлеутай Рахымбеков. Соның арқасында ғана қазіргі жаппай урбанизацияны тоқтатуға болады. Қазақстан халқының 22% жастар, сондықтан жас буынның белсенділігін арттырып, қоғамдағы өзгерістерге бейжай қарауға болмайды. Шымкенттік студенттермен кездескен коммунистік халық партия өкілдері осындай пікірде. Қалалық штаб жетекшісі әсіресе жоғары оқу орындары түлектердің еңбек нарығындағы жұмыссыздық мәселесіне тоқталды. Негізі біздің ұстаным партиямыздың, бұл мынау жоғары білім болсын, жоғары мынау арнайы білім алған сол мамандарды нақты жұмыспен қамтамасыз етуді бұл мемлекеттік деңгейде шешу керек. Екінші, теріс ағымдарды тоқтатып, содан кейін мына өзіміздің отандық патриоттық сезімдерді ұяту. Коммунистік халық партияның үгіт тобы барлық өңірде белсенді жұмыс жүргізуде. Тараздық штаб өкілдері Жуалы ауданына барып, Қарабастау ауылының тұрғындарын кандидаттың сайлау алды бағдарламасымен таныстырды. Қазақстан Республикасының президенттігіне тағы бір үміткер Әміржан Қосанов Қостанай өңіріне барды. Ұлт тағдыры қоғамдық бірлестігінің атынан сайлауға түсіп отырған кандидат әуелі облыс орталығында, кейіннен қала маңайындағы елді мекендердің бірінде жергілікті тұрғындармен кездесіп, өз ұстанымдарын жариялап, сайлау алды бағдарламасындағы негізгі бағыттарға тоқталды. Солтүстік өңірлерді аралауымыздың ішінде бізде бір аңыз бар, яғни солтүстік өңірде мына ұлттық құндылықтар, қазақ тілі туралы мәселелер белгілі бір дәрежеде дұрыс қабылданып жатқан жоқ деген, ол жаққа барудың керегі жоқ деген бір әңгіме бар. Біз керісінше сол ағайындарға келіп, оның ішінде ана тілін білмейтін қазақтар да бар, оның ішінде басқа ұлт өкілдері бар, сол құндылықтарды айтып, сол тілде жеткізіп жатырмыз. Бұдан бөлек Әміржан Қосанов Қостанай қаласының тұрғындарымен де кездесті. Жиында үміткердің саяси науқанға дайындығы, бағдарламаның басым бағыттары талқыланды. Сондай-ақ қатысушылар платформаға қатысты өз ұсыныстарын да білдірді.